Бас қаладағы бас қосуды діни ғана емес геосаяси салада да ықпал ету үшін пайдаланар кез келді деп жазады матрица KZ сайтының тілшісі. 7-ші съезге көп міндет жүктелді. Солардың бірі діндердің текетіресі мен теологиялық тартысты одан әрі саясиландыруға ұласатын өркениеттер қақтығысы туралы тезистерді тоқтату. Сондай-ақ дінді қаралау әрекеттеріне жол берілмеуі тиіс. Бұл бүгінгі таңдағы өте өзекті мәселе. Съезге түрлі мәдениеттер мен діндер өкілдерінің диалогын кеңейту міндеті де жүктеліп отыр. Әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезінің жоғары деңгейде өткізілгенін ескере отырып, мұндай ауқымдағы іс-шаралардың ұзақ мерзімді инвестиция екенін түсіну маңызды. Бұл шара еліміздің саяси және экономикалық тұрақтылығын жаһандық деңгейде паш етуге мүмкіндік береді. Осылайша ұлттық экономикаға шетелдік инвестицияны тартуға жол ашып, Қазақстанның туристік әлеуетін арттыра түседі. Қазақстанға Рим папасы Франциск бастап әлемнің түкпір-түкпірінен бірнеше мың діндердің келуі мультипликативті әсер туғызады. Әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съездерін ұйымдастырған Қазақстан дінаралық және конфессияаралық диалогтың жаһандық үдерісіне сүбелі үлес қосты. Осылайша әлемдік қоғамдастықтың келісім мен толеранттылық қағидаттарын ел ішінде де халықаралық аренада да өзара түсіністік пен ынтымақтастық арқылы нығайтуға күш салды. Енді съезд платформасын пайдалана отырып, Қазақстанды толғандырған мәселелерді көбірек көтеріп шешімін табу қажет. Өйткені әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съезі ең алдымен конфессияаралық және өркениетаралық келісімдерді дамытудың бірегей халықаралық диалог орнату алаңы. Өзекті мәселелер шешілер алқалы орын болып саналады. Қытай мен Қазақстан тату көршілер. Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпиннің «Казахстанская правда» газетіндегі мақаласы осылай басталады. Таулар мен өзендер байланыстыратын екі ел тату көрші, шынайы дос және сенімді серіктес. Достық байланыстардың тарихы мыңжылдықтардан тамыр тартатын халықтарымыз Ұлы Жібек жолының жарқын дәуірінің куәгерлері. Биыл Қытай мен Қазақстан арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 30 жыл толды. Біздің елдеріміз бір-біріне қолдау мен көмек көрсету қағидасынан еш қашан ауытқыған жоқ. Және өзара ынтымақтастықты қарқынды дамыта отырып, тату көршілік қарым-қатынастарды өркендетудің лайықты үлгісін көрсетіп келеді. Қытай біраз жылдан бері Қазақстанның маңызды сауда серіктестері мен инвесторларының біріне айналды. Қолайсыз эпидемиологиялық жағдайға қарамастан, былтырдың өзінде екі жақты тауар айналымы пандемияға дейінгі деңгейге қайта оралып, 25 миллиард долларға жетті. Бұл біздің жаһандық экономиканы қалпына келтіруге қосқан ортақ үлесіміз. Біз үшін қол жеткізген нәтижелер негізінде көп ғасырға созылған достықты одан әрі жалғастыру мен дамытуға күш жігерімізді бағыттау өте маңызды. Электр энергиясы мен шикізат бағасының қымбаттауы және қосалқы бөлшектердің тапшылығы Германиядағы электромобиль өндірісі мен саудасына кесірін тигізіп отыр. Бұл елдегі осы саланың дамуына қауіп төндіреді деп жазады Guardian. Энергетикалық дағдарыс басталғанға дейін электр көліктері сұранысқа ие болатын, өйткені электр қуаты мен бензин бағасының арасында біраз айырмашылық бар еді. Электр қуаты қымбаттаған соң бұл айырмашылық қысқарды, ал Германияда көлікті қуаттау құны 10%-ке өсті. Электр қуатының шарықтауы көлік трансформациясына үлкен қатер төндіруі мүмкін. Біз сондықтан бұған абай болуымыз керек. Инвесторлар көлік қуаттау станцияларын салуды тоқтатады деген қауіп бар. Ал бұл осындай осалдығы бар электр көлігінің өтімділігіне кесірін тигізеді деп ескертеді автомобиль саласы экономисі Стефан Брацель. Жанармай бағасында айырмашылық болуы керектігін айтқан ол, дизель және бензинмен жүретін машинелерге салынар көлік салығын арттыруды ұсынады. Пикассоның қайтыс болғанына 50 жыл толуына орай әлемнің түкпір-түкпірінде көрмелер өткізіледі. Франция мен Испанияның бастамасымен 42 айының соңында әлем музейлерінде Пикассо жылы жобасы басталады. Жобаға Еуропа мен Америка құрама штаттарындағы 38 ірі институт қатысады. Мұндағы мақсат Пикассоның кім болғанын көрсетіп, оның көркемдік мұрасы мен туындыларын жалпы әлемге паш ету. Пикассо жылы Мадридте 23-ші қыркүйекте басталып, 2024 жылдың сәуірінде Париждегі кіші сарайда суретші жұмысының ретро перспективасымен тәмамдалады.